Сәлеметсіз ба? Саламатсыздар. Бүгінгі сұхбатымыз қайырымдылық концерті туралы болмақ. Бірінші сұрағымыз, қайырымдылық шарасы нешінші рет ұйымдастырылып отыр? Бұл қайырымдылық шара, мен бұндай жалпы көлемдегі концертті алғаш рет ұйымдастырып отырмын. Бұл концертке негізінен ең басты топтар, олар Орда тобы, Ринго тобы, Айуми, сол жаңадан шығатқан Рензо, Иарине, 91, сонымен қатар жаңадан жас шығып келе жатқан әнші Ернар Садырбаев қатысады. Осы концерттің мақсатын айта кетсеңіз? Бұл мақсат, алғашқы ең бірінші мақсат, ол, конечно, ол қаржы жинау. Баланың емене бүгінгі күнде менің қызымның ол басына қан құйылып кеткен, сосын операция жасалған, одан оған қазір күнделікті емді қажет еді. Сонымен қатар қабаттасып, қазір оның буындары, жамбас сүйегіне, дизесіне операция қажет болып тұр. Соған арналған қаржыны жинау басты мақсатым. Но екінші мақсатым осы мынау жанкүйерлерді, мына шоу бизнестегі біздің белгілі топтарды, әртістерді осы әлеуметтік бағытта кішкене халықтың көңілін бұру. Осындай да тағдырлар болады, соларға жалпы тек қана осы концерт арқылы емес, басқа күнделікті өмірде де осындай нәрселер болатынына мына қоғамның көңілін бөлу. Менікі сол. Осы қайырымдылық концерт, қайырымдылық шара басқа да қалаларда ұйымдастыра ала ма Қазақстан? Әрине, егер мынау бүгінгі біздің осы міне өткізейін деп отырған осы ертең 20-сына болатын концертіміз жақсы тұрғыда, биік деңгейде өтіп, халқы біраз жиналып, билеттер сатылып, қаржы уақыты өзі түссе, ондай концертті басқа қалаларда жалғастыруға болады, негізінен болады. Бірақ енді әзірге бүгін мен оны шешіп айта алмаймын, бүгінгі күннің билетінің сатылуына байланысты ол. Ал 91 тобын, 91 тобын шақыру қиын болды ма сізге? Жоқ, ондай қиын болған жоқ. Себебі өйткені мен Ерболат, енді продюсер Ерболатты мен бұрыннан танимын. Өзім жалпы 22 жыл болды осы мәдениет саласында қызмет жасаймын. Талай мемлекеттік шараларда, қалалық шараларда бірге осы топтарды шақырып жүрім. Сонымен қатар Ринго-ның несі де продюсері Салуа, солармен ақылдасып, мен өзім осылай қосып, 91-ның жалғыз концертін емес, осы ана топтарда өздері бір ауыздан келісіп, біз көмек береміз, келейік дегесін осында ұйымдастырдым. Ешқандай қиын болған жоқ, Ерболат бірден келісім берді. Рахмет сізге, балаңыз енді аяққа тұрып, тезірек жазылып кетсін, соны тілейміз. Рахмет, сіздерге да.